Аты өзгергенмен, заты өзгермейді. Қазақ түрік лицейінің атауына ребрендинг жасалды. Енді бұл мектептер білім инновация лицейі деп аталады. Катев қоғамдық қорының президенті Дархан Өтенің айтуынша, бастама білім ошағының абыройына нұқсан келтірмейді. Керісінше, білім сапасын арттырып, жаңа технологияларды енгізу көзделіп отыр. Әсіресе оқушыларды үштілде білімлермен сусындату жайы басты назарда болмақ. Елімізде 27 қазақ түрік лицейі бар. Онда 10 мыңнан астам оқушыға 1200-ге жуық мұғалім білім беріп жүр. Айта кетсек, бұл білім ошағы алғаш рет 1992 жылы ашылған. КТЛ осы 25 жыл болған бір қалыптасқан бренд. Ол бренд жоғалтып аламыз, халық өздерінің балдарын сізге бермейдің қорқыныш бола ма деген сұрақтар сұралып жатыр. Біз негізінде олай ойламаймыз. КТЛ-ді КТЛ қылған ол біздің білім беру жүйесіндегі ерекшеліктеріміз, сапамыз. Біз өзімізде бұл мәселеде сенімдіміз. Біз керісінше бұл білім беру мазмұнының одан да көптеген инновациялық технологияларды енгізу арқылы жоғары деңгейге шығаруды көздеп отырмыз.